Ассалаумағалейкум, достар! Wildberries'тен мынау фотоны қалай сохранить етеміз? Тура осы тұрған жерінен «Сохранить изображение как» дейтін болсақ, осы кесілген күйінде сохранить етіліп қалады. Сол үшін мына жерде «Артикул» деп тұр, артикулды копировать етеміз, Телеграмға өтеміз. Телеграмда мынандай бот бар. Мына жерге жазсаңыздар шығады: А Р А Арай деп басталады. Короче, міне, мен жаңа өзім бірінші Арай КWB, енді Арай К Wildberries деген сөз ғой, өзім тестировать еттім. «Старт» дедім, артикул жіберіп едім, осындай бір каналды берді. Бұған енді подписка жасап қою керек, сосын ақырын архивқа тығып қою керек та. Сосын, міне, артикул жіберіп едім, маған фотоларды жіберді. Мына фотолардың бәрі качествосы бұзылмаған. «Сохранить как» деп, мына жерден өзіміздің документ таңдап, кез келген файлдың ішіне бүйтіп сохранить етіп қоямыз. Осымен дайын. Енді егер біз, мысалы, мына жерде де тұр, осы жерден, мына кішкентай суреттердің үстінен мынау тышқанның оң жағын басып, «Сохранить изображение как» дейтін болсақ, сохранить етіліп, компьютерге түседі, бірақ качествосы бұзылып қалады. Сол себепті мына артикулын скопировать етіп аламыз, жаңа Телеграмдағы ботқа барамыз. Ботты көрдіңіздер ғой, міне, Арай КWB деген. Осы ботқа кіреміз да, осылай жіберіп, скачать етіп аламыз. Пайдалы болса, лайк басып кетіңдер, сұрақтарың болса, астыға жазып кетіңдер тағы.